Павлодарда коронавирусқа қарсы вакцинаны үй-жайында жасату қызметіне сұраныс артты. Негізінен жас келген адамдар мен инсульт алған науқастарға басымдық беріліп отыр. Бір күнде медициналық бригада 10 адамның үйіне барады. Жалпы осы аптада вакцина жасатушылар саны айтарлықтай өскені байқалады. Бұған дейін Павлодар облысы вакциналау қарқыны төмен өңірлер тізіміне ілігіп, қызыл аймаққа кірген еді. Демалыс күндері қалада жылжымалы медициналық кешендер жұмыс істейді. Ал вакцинаның түрлерін тұрғындар өздері таңдайды. Айта кетейік, Павлодар облысы бойынша вакцинаның бірінші компонентін 110 мыңға жуық адам алды. Екінші компоненті 72 мыңнан астам адамға салынды. Кешегі күннің өзінде 3,5 мыңға жуық адам коронавирусқа қарсы препарат алуға шешім қабылдаған.